Спасибо, Гульнара. Құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпаратты алаңынан жұмысымызды бастаймыз. 19-шы қазан құтқарушылар күні. Осы орайда бізде төтенше жағдайлар министрі қонақта. Құрметті Сырым Дүйсенғазылы, мерекелеріңізбен құттықтаймын. Алдымен өзіңіздің баяндамаңызды тыңдап өтсек, содан соң сұрақ жауап бөліміне көшеміз. Мархабат. Қайырлы күн, құрметті әріптестер және қатысушылар. Бүгінгі брифинг құтқарушылар кәсіби мерекесімен тұспа-тұс келді. Құтқарушылар күні төтенше жағдайлардың алдын алуға және жоюға тікелей қатысы бар адамдардың бәріне осы сәтті пайдаланып, осы кәсіби мерекемен шын жүректен құттықтағым келеді. Біздің салаға құрылғанына 28 жыл болып отыр. Пользуясь случаем, хотелось бы поздравить в начале своего выступления всех спасателей, пожарных, военнослужащих, солдат, профессорско-преподавательский состав Академии и курсантов с праздником, Днем спасателя. Пожелать всего самого доброго и профессиональных достижений и успехов. Осы уақыт ішінде біздің ведомство жаңа сындар мен қауіп-қатерлерге нық тұрып келді. Адамдарды қорғау және құтқару ісінде айтарлықтай баға жетпес тәжірибе жинадық. Ширек ғасыр ішінде елдің азаматтық қорғау жүйесін жетілдіру бойынша орасан зор жұмыс атқарылды. Табиғи және техногендік сипаттағы төтен жағдайлардың алдын алу мүмкіндік беретін бірқатар ірі жобалар іске асырылды. Атап айтқанда, су тасқындары қарсы Көксарай және Астана қарсы реттегіштерді Алматы облысының Талғар қарғалы өзендерінде селді ұстап тұратын бөгеттер салынды. Ақсай, Аюсай, Қорғас өзендерінде 4 инвестициялық жоба іске асырылды. Олардың аяқталуы 2025 жылға жоспарланып отыр. Сондай-ақ, 1,5 мыңға жуық өрт құтқару автотехникасы сатылып алынып, 30-дан астам өрт сөндіру деполары мен құтқару станциялары салынды. Кәсіби кадрларды даярлау жұмыстары жүргізілу барысында Азаматтық қорғау академиясының қабырғасынан 5 мыңнан астам маман шығарылды. Биылғы жылдың бастап алғашқы рет курсанттар қыз балалар қабылданды. Қазір азаматтық қорғау органдарында 27 мыңнан астам қызметкерлер жұмыс істейді. Біздің өрт сөндірушілер күн сайын өрттен адам өмірін сақтау арқылы адамдарды құтқару ісіне үлкен үлес қосуда. Жедел құтқару жасақтарына келсек, олар ел аумағында ғана емес, одан тыс жерлерде де авариялық құтқару және шұғыл жұмыстарды жүргізіледі. Кинологиялық бөлімшелермен біздің қызметтік иттер жоғалған туристтер мен адамдарды іздеуге қатысады. Әскери бөлімшелеріміз болса төтенше жағдайларға жедел ден қоюға қатысады. Жыл сайын төтенше жағдайлардың министрлігі беріктігін тексеруден өтеді. Ірі құтқару операцияларының ішінде мыналарды атап өтуге болады. Түркия мен Ауғанстанда болған ауқымды жер сілкіністерінің салдарынан жоюға қатысуды 1990 жылы Зайсанда, 2003 жылы Жамбыл облысының Луговой станциясында жер сілкінісі, Қызылорда және Қарағанды облыстарының аумақтарында зымыран апаттарының Арыс қаласы мен Жамбыл облыстарына оқ жарылыстарының Мақтарал ауданында су тасқындарының Риддер қаласы Қостанай және Абай облыстарында болған орман өрттерінің сөндіру қатысулары. 28 жыл ішінде құтқарушылар төтенше жағдайлар мен өрттерді жоюға 1,5 миллионнан астам шығулар жасалды. Олардың кәсібилігі мен жеделдігінің
аркасында 400 мыңнан астам адам құтқарылды. 380 мыңға жуық адам төтенше жағдайлар түрлі аймақтардан эвакуацияланды. 70 мыңнан астам азаматқа медициналық көмек көрсетілді. Ағымдағы жылы 9 айында 9 мыңнан астам төтенше жағдайлар тіркелді. 1,5 мыңға жуық азамат зардап шекті. 539 адам қаза тапты. Материалдық шығының шамамен 171 миллиард теңгені құрады. Қазіргі уақытта министрлік табиғи сипаттағы төтенше жағдайларды жою саласындағы мәселелерге ерекше назар аударуда. Қазақстан Республикасының президентінің тапсырмасы орындау барысында Қауіпсіздік кеңесінің үкімет аппаратымен және басқа да мүдделі мемлекеттік органдарымен бірлесіп өрттерге ден қою алгоритмі әзірленді. Жаһандық және өңірлік аумақтарда ауқымды төтенше жағдайларды жою жөніндегі іс-қимыл жоспары азаматтық қорғау саласындағы 2023-2027 жылдарға арналған бірінші кезектегі шаралардың кешенді жоспары бекітілді. Оның шеңберінде табиғат қорғау және орман мекемелерінің жарақтандырылуы 100%-ға, төтенше жағдай министрлігі 95%-ға дейін материалдық техникалық деңгейіндегі нығайту жоспарлануда. Сондай-ақ экология және табиғи ресурстар министрлігімен келісім бекітілді. Оған сәйкес орман өрттерінің туындағаны туралы алғашқы хабарлама бойынша жақын маңындағы өрт сөндіру бөлімшелерінің кезекші қарауыл сөзсіз тәртіппен жөнелту жүзеге асырылды. Министрліктің орман өрттермен қатар маусымдық төтенше жағдайлардың алдын алуға ерекше назар аударылады. Су тасқынына қарсы іс-шараларының жол карталарымен іске асыру сел, көшкін және қар көшкіні қауіпсіздігін қамтамасыз етудің 2020-2024 жылдардағы арналған кешенді жоспары өзінің тиімділігін көрсетті. Сондай-ақ маусымдық төтенше жағдайлардың туындау тәуекелдері жыл сайын үкіметтің төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөніндегі ведомство аралық мемлекеттік комиссияның облыстық және аудандық комиссияларының отырыстарында қаралады. Практикалық жағдайлар жыл сайынғы оқулар мен командалық штабтық жаттығулар аясында пысықталады. Бүгінгі таңда сейсмикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету ерекше назар аударылады. Соңғы 3 жылда республика бойынша 65 тұрғын үй, 121 мектеп, 90 денсаулық сақтау нысаны, 40 мектепке дейінгі мекеме және 33 қоғамдық өндірістік ғимараттар сейсмикалық күшейтілді. 2020 жылдан бастап Алматы қаласында қатты жер сілкінісі туралы халықты және халықты ерте хабардар етудің автоматтандырылған жүйесін енгізу бойынша кезең-кезегімен жұмыс жүргізілуде. Өткен жылы жүйенің бірінші кезеңнің 11 станция орнатуменен ағымдағы жылдың соңына дейін тағы 17 станцияның құрылысын аяқтау жоспарлануда. Кейін ауқымды кешенді шараларды іске асыру үшін сейсмология саласында кешенді жоспар әзірлеуге бастама жасалды. Оның мемлекет басшысы қолдады. Техногендік төтенше жағдайлардың алдын алу да маңызды болып табылатыны мәлім. Қазақстанда өнеркәсіптік жоғары қарқынның дамуын елдің жекелеген өңірлерінде
апаттар қауіпті жоғары деңгейде қалып отыр. Биыл қауіпті өндірістік нысанда 15 апат тіркелді, 27 адам зардап шекті, 9 адам қаза тапты. Негізгі себептер болып өнеркәсіптік қауіпсіздіктің бұзылуы, пайдаланатын жабдықтың тозуы, өндірістік және еңбек тәртібінің төмендігі болу табылады. Сонымен қатар министрлік азаматтық қорғаныс іс-шараларының ұйымдастыру және жүргізу жөніндегі міндеттер кешенін іске асырады. Жыл сайын ауқымды төтенше жағдайлар кезінде және соғыс уақытында орталық және жергілікті атқарушы органдармен санатталған ұйымдардың жұмыс істеуінің тұрақтылығын арттыруға бағытталған профилактикалық бақылау жүргізіледі. Мемлекеттік материалдық резервті қалыптастыру және сақтауда министрліктің негізгі міндеттерінің бірі болып табылады. Жыл басынан Түркия Республикасына, Сирия, Араб Республикасына және Ауғанстанға гуманитарлық көмек көрсетілді. Табиғи сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша шаралар қабылдау үшін Абай және Маңғыстау облыстары үшін материалдық құндылықтар шығару жүзге асырылды. Негізгі қызмет мәселелерімен қатар халықтың қауіпсіздік мәдениетін арттыру қажеттігін атап өткім келеді. Бүгінгі еліміздегі тіршілік қауіпсіздікті негіздерін зерделеу білім берудің барлық деңгейінде жеңілдететіні бәрімізге мәлім. Төтенше жағдай кезіндегі іс-қимылдағы өрт оқыту жүйелері сипатта және оқудың барлық кезеңдерінде жүргізілуі тиіс. Осыған байланысты біз қоғамдық қауіпсіздік мәдениетін қалыптастырудың жаппай ұлттық тұжырымдамасын әзірлеп, жатырмыз. Оның іске асыру халықтың төтенше жағдай кезінде жергілікті дағдылардың қалыптастыруға мүмкіндік береді. Жаңа қауіптер мен сын қатерлердің пайда болуы ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етуде төтенше жағдайлар жүйесінің рөлі мен оның қайта қарастырылуы талап етеді. Осыған байланысты төтенше жағдайлар министрлігінің трансформациялы жұмысы басталуда. Ең алдымен төтенше жағдайлардың салдарынан жою жүйесінен олардың алдын алуға, сондай-ақ төтенше жағдайларда ден қою дайындығын арттыру жолымен тәуекелдерді азайтуға көшу көзделеді. Қазіргі уақытта министрлік Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне азаматтық қорғау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтандыру енгізу туралы заң жобасын әзірледі. Оның қолдауы төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жүйесін жетілдіруге мүмкіндік береді. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Көп рахмет, Сырым Дүйсенғазыұлы. Құрметті әріптестер, сұрақ жауап бөліміне көшеміз. Ұлыс медиа, және Оранкаева, пожалуйста, және. Добрый день, господин министр. У меня пару вопросов. Первый касается вопросов, если вы помните, было землетрясение, да, масштабное в Турции, и после этого говорили, что все ЖК, ну, в частности в Алматы, обязательно будут проверять на сейсмостойкость и так далее. После этого последовал пожар в одном из ЖК, когда жители были вынуждены выпрыгивать со своих балконов. Скажите, пожалуйста, вот по какой причине работа по вот проверкам жилых комплексов она остановилась? Насколько вот Акимат Алматы он способствовал, содействовал МЧС в том, чтобы
дома эти проверили, и есть ли заключение по тому, какое количество жилых комплексов у нас в крупных городах, в Алмате и в Астане, ну и в Шымкенте, не соответствует требованиям МЧС, что спасатели не могут элементарно вовремя добраться и оказать первую помощь людям и вызволить их из пожара или из других катастроф? Ну, ваш вопрос очень актуальный. Действительно, эта проблема есть. Над этой проблемой мы работаем. Это вопрос не очень такой простой. Вы правильно сказали, что проверочные функции у нас были в свое время приостановлены. И с целью снижения давления на малый и средний бизнес эти проверочные мероприятия проводились очень ограниченно. И вопрос приведения в соответствие сейчас является наиболее актуальным. Мы это видели и во время недавнего пожара в жилом комплексе «Ахкент», когда система дымоудаления, системы противопожарной сигнализации не совсем эффективно сработали. В частности, незадымляемые лестничные пролеты не позволили людям эвакуироваться. Поэтому в этом направлении мы свою работу начали. Мы сейчас негласно обошли все, даже этот процесс у нас еще в процессе, мы все жилищные комплексы вот высотных зданий по городу Астаны просмотрели совместно с сотрудниками КСК, ОСИ, указали на те недостатки, которые имеются. Предписания мы не оставляли, потому что прав официально проверять у нас пока нет. И в комплексе с этой работой мы провели учения. Учения провели мы в большинстве жилых комплексов, и эту работу мы будем проводить. И эти учения проводим мы в новом формате. Я лично на нескольких учениях сам присутствовал, руководил этим мероприятием. И мы эти учения посвятили тому, чтобы тесный контакт был наших подразделений непосредственно с жителями этих домов. Потому что содержание в надлежащем состоянии, обеспечение пожарной безопасности этих зданий и сооружений является первостепенной задачей непосредственно самих жителей. Застройщики, как известно, строят, сдают и передают это жилье жителям. Жители уже должны сами это жилье обеспечить и содержать его в исправном состоянии, и в том числе по линии пожарной безопасности. Поэтому эта работа сейчас в самом, можно сказать, разгаре. Мы эту работу проводим. Дальше мы планируем собрать все КСК, ОСИ, с ними эту работу провести, разъяснить, какие требования. В этой работе у нас поделятся опытом руководители ОСИ и КСК, которые имеют хороший опыт. У нас есть такие подразделения ОСИ и КСК, которые хорошо содержат свое имущество, жилье и обеспечивают вопросы пожарной безопасности. Эта работа сейчас у нас в самом процессе. По сейсмике, да, у нас проверочных функций и участия на стадии проектирования у нас не было. Сейчас вопросы проверок именно по сейсмоустойчивости тоже проверить – это не такой простой вопрос. Здание уже построено, и проверить его на сейсмостойкость имеет возможность только специальные подразделения, которые имеют специальные лаборатории. Но по утверждениям застройщиков, по их документам, они должны строить только сейсмостойкое здание и сооружение в сейсмоопасных зонах. Потому что есть нормы и требования, это контролирует государственный архитектурно-строительный контроль, и это их находится в их ведении. Наша задача
проводить обучение, тренировки и максимальную готовность органов управления по реагированию на возможные такие чрезвычайные ситуации. Насколько вот казахстанским застройщикам можно доверять? Вот казахстанцы насколько могут доверять? И скажите, пожалуйста, правдива ли информация, что нынешние силы МЧС не могут, не имеют возможности, в первую очередь технической, тушить пожары выше 6-го этажа? Ну, насчет доверия, сейчас на рынке очень много довольно-таки серьезных компаний. И по их утверждению, и мы видим, что качество строительства на уровне. Но, тем не менее, я допускаю, что есть и недобросовестные застройщики. Над возведенными их сооружениями необходимо работать и их, возможно, усилять и рассматривать. Насчет... Выше шестого этажа. Насчет шестого этажа. Да, тушение пожаров выше 28 этажей является, это здание сооружения высотными считается, и тушение этих домов является трудной, непростой задачей. Для этого в системе Министерства по чрезвычайным ситуациям имеются высотные специальная автотехника, это коленчатые подъемники, есть пожарные автолестницы, которые позволяют тушить пожары на высоте от 32 и выше этажей до 90 этажей, до 90 метров, то есть 30 этажей. Я оговорился. Еще раз повторяю, 90-метровая высота наших подъемников и 30-этажные здания сооружения. Но есть объекты, которые выше этих этажей, там тушение производится за счет тех автоматических установок, которые уже интегрированы в эти здания сооружения. То есть там должны быть технические этажи, там должны быть установлены на этих технических этажах резервуары с водой. Там должны быть насосы-повысители, которые позволяют тушить уже внутри здания сооружений уже своими силами. Там должны быть специальные подразделения, которые до подхода наших подразделений, они уже занимаются выявлением, тушением при возможности и эвакуацией людей. По прибытию наших подразделений уже тушением занимаемся непосредственно наши подразделения противопожарной службы. То есть у нас, я правильно поняла ваш ответ, что у нас имеется техника и возможность тушить пожары до 28 этажа? Есть, но, конечно же, надо пополнять. Техника имеет свойство устаревать, изнашиваться, поэтому над этим мы тоже работаем. Хорошо, мой второй вопрос. Скажите, пожалуйста, вот владеете ли вы информацией о том, где сейчас находится ваш предшественник, экс-глава МЧС Ильин? Прошу оставить данный вопрос вне пресс-конференции, после конференции. Я поясню, к чему это я спрашиваю. Господин Ильин, он ушел в момент трагедии, да, когда случился масштабный пожар в семье Урмана. Также вот после была информация, что якобы вот у нас есть эвакуационные центры, куда, точнее, где собирают медикаменты, нужную одежду, продукты, да, и другие предметы первой необходимости, но это все устарело, что они вовремя не пополняются, что медикаменты все это и продукты, у них срок годности истек, и якобы как бы это все было вот в период как раз-таки, когда возглавлял ведомство господин Ильин. Хотелось бы узнать, вот вы уже определенный срок являетесь министром, смогли ли вы проверить, какие, может быть, проблемные вопросы оставил вам ваш предшественник? Вы имеете в виду Госматрезерв? Да. Ну, по Госматрезерву у нас есть процедуры, согласно которых имущество, которое хранится в Госматрезерве, оно регулярно пополняется и освежается. И есть соответствующий план. Для этого делается соответствующая закладка финансовых средств.
Здесь вот как раз вот в зале у нас представлены наши сотрудники, которые отвечают каждый по своим направлениям. Вот в частности, если в Госмонтрезерве у нас находится имущество, и оно подходит срок службы, оно передается на рынок, на реализацию, и за место нее освежается. В частности, вот, ну, следующий, наверное, вопрос еще последует. Это вот оказание гуманитарной помощи, я в своем докладе тоже указал. Мы оказали в этом году гуманитарную помощь. Как раз госмотрезервы, лекарства, имущество, продукты питания были переданы, и тем самым уже необходимо пополнять. То есть госмотрезерв – это такой орган, где постоянно идет движение. Поэтому насчет того, что вы говорите, возможно, я допускаю, возможно, такое было, но сейчас такая ситуация, она сразу исправлена. Такой информации у меня нету. То есть вы можете, да, сказать, что господин Ильин вам ведомство передал, ну вот, непроблемным? Без проблем, конечно, не бывает, но в целом проблем таких системных нет. Спасибо. То есть правильно понимаем, что проблем, требующих проверок правоохранительных органов, Ильин вам не оставил? Ну, все проверить буквально за короткий срок невозможно. Проверочные мероприятия идут, и у нас счетный комитет работает в своем плановом режиме. Работает, значит, подразделение Генеральной прокуратуры, Военной прокуратуры. Наша система аудита проверяет. И есть, конечно, замечания, есть где-то упущения, но мы над этим всем работаем. И где-то, если есть, сразу исправляем на месте. Если не получается, то мы в плановом порядке это все отрабатываем. Конкретизируйте, сейчас идут проверки по конкретной деятельности в период, когда министром был Ильин. У меня сейчас под рукой вот этих актов и всех вот Жене этих... Құзыретті органдарға. Да, вот этих нету. Это... Арнасаңыз, бұл сұрағыңыз, да? Келесі журналистке көше берейік. Да. Мадина Жатқанбаева, журналистік зерттеу агенттігі Хақ Медиа. Алдында үкімет үйінде мен сізге сұрақты қойып едім, ұшақтар туралы, Ми-26, 8 тонналық су таситын ұшақтар туралы. Оның бүгінгі күнге қанша қаражатқа Ресейге сатылғаны, әлі күнге дейін оған жауап ала алмай отырмыз. Ол қаражат қайда кеткен туралы да ақпарат әлі күнге дейін жоқ. Осыны сізден нақтылап сұрай кетсек деп едік. Енді авиақұтқару техникасын пайдаланатын бізде акционерлік қоғам «Каз Авиаспас» деп аталады. Енді сіз берген сұрақ бойынша біз анықтадық. Сатылған ұшақ бойынша келісімі шарт бекітілген болатын. Қазір құтқарумен және сатып алушыменен. Онда шарттың бір сондай бекітілген өзінің бір пункті бар. Сонда үшінші третьим лицам данная информация не разглашается, деген. Жақсы, енді бұны жаңағы біздің министерство обороны кезінде бюджеттің ақшасынан сатып алды ғой. Ол списанияға кеткеннен кейін ол сіздерге берілді. Енді бұл бюджеттен алынған қаражатқа сатып алынған ұшақтар. Я оны түсініп отырмын. Енді бұл неге жасырын болу керек, қаншаға? Ол кімнің пайдасына кетті? Ол ақша қайда кетті? Қаражат қайда кетті? Қандай көзге жұмсалды? Енді бюджеттің ақшасы болғаннан кейін біз енді өзіміздің тарапынан сіздерден оны сұрауға міндеттіміз. Бұны халық та білу керек, біз де білуіміз керек біз. Я ол өзіңіз дұрыс айтып отырсыз. Енді бірақ та мен сізге жауап бердім. Оны тағы да ары қарай тексеру болады. Оны қосымша мәлімет берілетін болады. Қосымша тағы да осы ұшақтар Ми-26 тағы да екеуі сатылымға түсейін деп отыр деген қойыпсыздар. Ол қашан сатылады? Ол енді ол бойынша қазір анықтау жұмысы атқарылуда. Қазір мен сізге толық бұл жауапқа жақсы, осы жақында қойылған сұрақ бойынша біз қысқаша ақпарат алдық. Бір ресурстық көрсеткіш бойынша 1,1 миллиард теңге кететінін айтыпты. Енді оны бүгінгі күнге жаңағы сатылған екі ұшақ күрделі жөндеуден өтпеген екен.
Енді сол уақытта күрделі жөндеуден өтпей, неге сіздер сол ұшақты жасап шыққан заводтың инженерлерінен жаңа сертификат алмадыңыздар, неге допуск алмадыңыздар сол уақытта? Оған не себеп болды соның бәрін алмауға? Соңғы бөлігін айтыңызшы, сертификат дедіңіз бе? Соны түсінбедім. Иә, сертификат алу керек қой енді ол ұшақ туралы. Ары қарай ол ұшақтың біздің Қазақстанда жұмыс атқаруына. Енді, осы жылдың басында сондай келісімшарт сату бойынша бекітілген екен біз анықтадық. Және де ол тікұшақтарды жаңа өзіңіз айтқан баға бойынша екі независимый эксперттер бағалаған мәлімет бар. Бірақ та ары қарай қалай ол іске асырылатыны қазір біз анықтап, қазіргі таңда қаз авиақұтқару басшысы ауысатын болады. Сол себептен осы жұмысты біз анықтап, толық одан кейін ақпаратты береміз. Енді бүгінгі күнге біздің редакциямызға келіп отырған сұрақ бойынша, екінші сұрағым ұшқыштар туралы қойғым келіп отыр. Бүгінгі күнге ұшқыштардың жұмыстан шығып кетіп жатқан ұшқыштардың саны артуда, олардың айлықтары өздеріне жұмыстарына сай емес екендігін туралы көтеріп отыр. Соның біздің бюджеттен қанша миллиондап бір ұшқышты дайындауға 20 миллиондан астам бюджеттен қаражат бөлінеді екен. Яғни өзімізді сапалы мықты ұшқыштарды дайындаған ұшқыштарымыз бүгінге шетел асып жатыр екен. Осыған не себеп болып отыр, соны айтыңызшы. Енді шынында да қазір авиақұтқаруда соңғы кездерде осындай проблемалар болды. Көптеген ұшқыштардың атынан арыздар түсті. Ол енді соңғы мына 2-3 айда қазір басылды. Бұл сұрақтар қазір пайда отырған жоқ. Біз бұл бағытта ұшқыштармен кездесу және де оларға түсіндіру жұмысын ұйымдастырдық. Енді сіз айтып отырған бюджеттен оларды дайындауға қаражат бөлінеді деп, ол енді бізде қазір авиақұтқару акционерлік қоғам болғаннан кейін өзінің қозырасшылықтық жұмысы дейтін істейміз, ол атқарылады. Сол атқарылған табылған ақшасына, қаражаттарына ол пилоттарды дайырлайды. Бюджеттен бұған қосымша ақша бөлінбейді. Әрине, сіз дұрыс айтып отырсыз. Дайырлауға жаңағы тапсыратын емтихандарына қанша қаражат бөлініп отыр? Жылда ол кісілер ұшаққа отыру үшін емтихан тапсыру керек емес пе? Сол уақытта соған қанша қаражат бөлінеді бүгін күнге? Ол мәліметті сіздерге енді дайынсыз ба? Айта аласыз ба? Микрофонды, құрметті спикерлер, микрофонды бір жерсеңіздер, алдарыңызда тұр. Сколько финансовых средств тратится на его допуск к полетам? Отдельно по каждому вертолету или в общем на самом предприятии? Нет, на одного пилота сколько примерно финансовых средств затрачивается? Заработная плата, его содержание. Такую цифру сказать мы не можем точно. Нет, на обучение, на обучение и сертификацию. Отдельно представлю вам отдельно справку по пилотам подготовки. Это такой большой длительный процесс, который в себя включает подготовку в институте, потом его налет, введение в строй. Мне сізге институттан шыққан студенттерді оларды айтып жатқан жоқ мы, олар дайындау. Жыл сайын ұшаққа отыру үшін әр пилотқа жылына емтихан тапсырады. Сол емтиханға қанша қаражат бөлініп отыр? Точно айтпаймын. Мадина хан, бұл сұрағыңызға жаңа жазбаша. Жерде ол кезең-кезегімен келеді. Біздің пилоттарының көбі ол қарулы күштерде қызмет еткен, пенсияға, зейнеткерлікке шыққан пилоттар бізге келіп, оқуы бар, дипломдары бар, тәжірибесі мол. Өздерінің сертификаттары қолдарында, сондай біз пилоттарды қабылдаймыз. Сол себептен оның бәрін есептеп шығу қазір енді уақыт керек оған. Жақсы, соңғы осы нақтылайтын сұрағым қалды. Қазіргі уақытта бізде Қазақстанда экипаж жеткілікті ма? Осыған жауап беріңізші. Экипаж жеткілікті ма біздің Қазақстанда? Экипаждар жеткіліксіз, енді бұл бағытта жұмысымызды атқарамыз. Енді біз
Алматыда орналасқан академия бар, гражданская авиация, солармен келісім шарт бар, меморандум бар, солармен біріп пилоттарды даярлау, және де бізге, біздің қатарымызға алу, ол мәселе пысықталды. Рахмет. Тамара Валь, власть Кизет. Тамара, здравствуйте. Здравствуйте. Я бы хотела уточнить к вопросу жени. Вот вы сказали, что да, Генеральная прокуратура ведет проверки. Скажите, пожалуйста, это следователи в рамках уголовных дел, ну, то есть Генпрокуратура, включая следователей, в рамках каких-то уголовных дел, или это стандартные проверки, которые периодически там проводят в госорганах для устранения нарушений? Там разные варианты. Есть плановые проверки Счетного комитета и Генпрокуратуры. Есть проверочные мероприятия, связанные с обращением нашего аудита. У нас есть свое подразделение аудита внутреннего. Мы сами проверяем. В случае, если какие-то считаем, что необходимо более глубже и более предметнее проверить, то мы передаем материалы в органы прокуратуры для того, чтобы они уже своими полномочиями, учитывая их полномочия, могли полноценную проверку провести. Есть, конечно, и проверки, которые осуществляются по жалобам граждан, к примеру, разные направления проверок. Скажите, пожалуйста, по поводу шахты Казахстанской. Как я понимаю, пожар там до сих пор не потушен. Работают ли там до сих пор наши спасатели? И вот какова там обстановка, и когда пожар все-таки может быть потушен? Тушение пожара в шахтах – это процесс особый. Там, как вы знаете, пожар произошел в результате возгорания конвейерной ленты. В результате от возгорания конвейерной ленты огонь перешел на пласты породы. Для тушения таких пожаров осуществляется их замыкание и ограничение доступа кислорода. В связи с этим устанавливаются перемычки. Они изготавливаются со специального гипсового раствора. Толщина этих перемычек может быть от 1 метра до 3 метров толщина. Она должна также и защищать еще и от взрывов. Поэтому на данной шахте были возведены 25 таких перемычек. Там создаются специальные переходники, лючки для того, чтобы замерять температуру и уровень загазованности. В данный момент вот эта работа, процедура производится. Тушение пожаров таким способом, она занимает длительное время, то есть процесс длительный. Оно может доходить от 1 месяца до года. Поэтому сейчас необходимо ожидать. Но вот я вам приведу пример, что недавно одна из перемычек была проверена, и там температура была высокая, и задымление было, поэтому сейчас необходимо ожидать. То есть получается конкретно вот этот пожар, я так понимаю, что минимум год вы будете тушить, да? И я правильно понимаю, что казахстанские спасатели там до сих пор работают? То есть это не работники там ArcelorMittal, а это да, именно казахстанские? Да. Вы правильно говорите. И мой второй вопрос. Скажите, пожалуйста, вот по поводу бомбоубежищ, где они у нас вообще есть, знают ли о них люди и какое количество людей могут вместить казахстанские бомбоубежища, потому что, ну, опять же, да, мы все понимаем, что наверняка они есть на левом берегу, где-нибудь в районе Ак-Орды. А что касается простых людей? Конечно, не дай бог что. В свете последних событий вы правильно поднимаете вопросы. Да, защитные сооружения, как мы сейчас их называем,
по старинке они во время Второй мировой войны они назывались бомбоубежищами. Вообще предназначение защитных сооружений – это укрытие в них наибольшей работающей смены, то есть они создаются около объектов, которые продолжают функционирование в особый период, то есть во время, так скажем, боевых действий. А остальное население вообще должно эвакуироваться в безопасную зону или находиться по местам жительства, или укрываться в простейших закрытых сооружениях, то есть в подвалах, в метро, в других заглубленных сооружениях. Количество защитных сооружений, оно не подлежит разглашению. Сейчас, да, действительно, многие предприятия, организации поменяли форму собственности, не имеют мобилизационного заказа, переориентировались на мирное производство, и в большинстве они уже не выполняют функцию защитных сооружений, рядом находящиеся с ними объекты. Но, тем не менее, мы работу проводим, проверяем, добиваемся того, чтобы они приводили в соответствие. Кроме того, мы сейчас отрабатываем вопросы приспособления под защитные простые сооружения. Это автомобильные паркинги, метро, другие заглубленные сооружения. Также у нас разработан научный проект, согласно которого мы разрабатываем возможность укрытия личного состава, населения в контейнерных защитных сооружениях. Прототип такого защитного сооружения у нас готов. Академия гражданской защиты, у нас такой проект отработан. И даже он находится сейчас на территории города Астаны, непосредственно в одной из пожарных частей. Этот вопрос мы сейчас будем тоже продвигать. И я думаю, что в ближайшем будущем мы этот вопрос постараемся максимально решить. Спасибо за вопрос. Получается, вы будете масштабировать на территорию страны и настаивать, чтобы такие объекты появились везде? Да, мы будем сейчас именно в нормативном плане расчеты проводить. Дальше будем обосновывать, насколько, в каком объеме, в каком количестве это все нужно. И дальше будем, когда заручимся вот этой обоснованием, соответствующей поддержкой, дальше будем масштабировать, как вы говорите, на всю республику. Спасибо. Какие сроки? Все зависит от процедурных вопросов и от того, это мы разработали только проект, он должен вообще у нас пройти проверку, это займет определенное время. Сейчас я не берусь загадывать. Хорошо, спасибо большое. Спасибо, Тамара. Келесі екі сұрақты Темірлан Турдалин, журналистік зерттеу агенттік Ахмедиядан жолдапты. Во время пожаров люди погибают не от огня, они и не обжариваются, как кури, гриль или шашлык. Извините за такое сравнение, это пишет журналист. Я озвучиваю. Люди умирают, задыхаются от отравления дымом и продуктами горения. Если бы у жертв были бы средства индивидуальной защиты, которые могли бы защитить органы дыхания и глаза хотя бы на 20-30 минут до прибытия на помощь спасателей и пожарных, возможно, было бы меньше жертв. Также человек с защищенными органами зрения и дыхания мог бы передвигаться во время пожара в дыму, мог бы самостоятельно пытаться вырваться из зоны пожара, спасти других людей. И вопрос, почему МЧС не введет обязательства для госорганов, других организаций для обязательного наличия средств индивидуальной защиты в виде противогазов, респираторов или других, хотя бы на первое время для госорганов по количеству сотрудников штатной численности, а к населению в виде рекомендаций их иметь под рукой. Конечно, кто-то может возмущаться, начнутся тендеры, лоббирование своих подрядчиков, средства ИСЗ будут приобретаться для галочки и прочее, тогда обязанность за их сохранность и наличию возложить на руководителя госучреждения. Вы не думали об этом? Какие есть по этому предложения и мысли? Да, очень актуальный вопрос. Действительно, у нас очень много людей гибнет от отравления угарным газом, от отравления продуктами горения, то есть задыхаясь в дыму.
Но такие случаи у нас происходят в результате, когда такие пожары происходят в ночное время, когда люди спят, топятся печи, где-то не соблюдены требования пожарной безопасности, и люди просто не ощущают вот задымление, во сне засыпают и погибают. В повседневной жизни, когда происходит пожар, люди успевают эвакуироваться, и они видят, что горит, и успевают простейшими способами, то есть или ватно-марлевые повязки смоченные, или полотенце, или что-то, ветошь, это одежда, смоченная водой, она позволяет выйти из зоны задымления и спасти свою жизнь. Вопрос стоит здесь о высотных зданиях, где возможны вот такие пожары, как задымление, как произошло в Ахкенте. Да, действительно, там нужны самоспасатели. Но в конце своего вопроса вы тоже отвечаете. Мы сейчас обязать всех жителей республики, чтобы они купили себе самоспасатель или за счет государства обеспечить, это не совсем правильно. Поэтому мы только можем рекомендовать людям, если проживаете в высотных зданиях, приобретите себе самоспасатели. Цена их варьируется там от 30 тысяч тенге. И, в принципе, это добровольно, сами жители могут себе вот приобрести такие самоспасатели. Рахмет жауабыңызға. Кенжебаева, Қаракөз, Қазақстан ұлттық арнасы. Алаңымызда жоқ екен. Маржан Сәбет, неге кезет? Қызмет барысында құтқарушылардың денсаулықтарына зиян келуі әбден мүмкін. Жалпы құтқарушылардың денсаулығын қадағалайсыздар ма? Қандай шара қолданасыздар? Олардың физикалық дайындығына қандай баға бересіз? Өте маңызды сұрақ. Әрине, құтқарушылар, өрт сөндірушілер медициналық тексеруден өту керек. Жылда бұндай диспансеризация дейміз бізде өтеді. Және де жұмысқа қабылдаған кезде медициналық тексеруден өтіп, өздерінің дайындығын, бізге жарамдылығын өздері сонда дәлелдейді. Сол себептен сұрағыңыз өте орынды. Және де жыл сайын осындай тексеру өтеді деп айтып өттім. Және де біздің құтқарушыларға айтатын болсақ, жұмыстары өте сондай қауіпті, денсаулықтарына зиян етеді кейбір кездерде. Сол себептен олардың енді зейнеткерлікке шығатын мерзімінде шектеулі әскери және де құқық қорғау органдарымен салыстырғанда бізде де сондай үлгіоттар бар. Сол себептен бұл қатаң бақылауда. Рахмет. Сыр Мырза, Ауғанстандағы жер сілкінісінен кейін қазақстандық құтқарушылар сол жаққа барып келген болатын. Гуманитарлық миссияны орындаған құтқарушылардың Ауғанстандағы құтқару жұмыстары қалай өтті? Енді біздің құтқарушыларымыз 45 адам болып барды. Дереу ақпарат түскеннен мезгілден бастап бізге Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев тапсырма берді, өкіметке тапсырма берді. Сол себептен біз өзіміздің осындай топты, дайын топты дереу жібердік. Біздің барып келген құтқарушылар, медицина қызметкерлері өздерінің міндеттерін жоғарғы деңгейде орындады. Енді айтып кететін болсақ, Ауған елінде оларда құрылыс өзі ерекше жүргізіледі екен. Оларда көп қабатты үйлер салынбайды, бірақ та үй салынған материалдары ол кірпіш, саманна, үлкен кірпіштен салынған үйлер. Енді олар ол үйлер қирағанда ол Түркиядағыдай емес. Түркияда енді крупнопанельный үлкен панельді үйлер болса, олардың астында қираған кезде қуыстар пайда болады. Ал Ауғанстанда ондай қуыстар аса болған жоқ. Сол себептен халық егер
сол үйінділердің астында қалған болса, олар енді көбінесе қайтыс болған олардың тұрғандары. Ал енді бір-екі қабат болған себептен көбі адамдар өз уақытында шығып үлгерді. Сол себептен енді біздің құтқарушылар өте жоғарғы деңгейде жұмысын атқарды. Өте көп ауылды мекендерге енді үйінділерді тазартуға және де инфраструктурасын қалыптастыруға көп көмек көрсетті. Өте жоғары деңгейде жұмыстарын атқарды. Ауған елінің халқы және де билігі жоғары деңгейде бағалап, рахметін айтып, Қазақстанға және де біздің Қазақстан Республикасының құтқарушыларына алғыстары шексіз екенін білдірді. Рахмет. Қазправда. Марина, у вас вопросы будут? Ну, во-первых, я хотела бы всех поздравить с праздником, потому что уже все забыли, спасибо, по какому поводу мы собрались сегодня. Вопрос у меня такой. Ну вот судя по статистике, конечно, каждая чрезвычайная ситуация, она имеет разный исход, но судя по статистике, все-таки спасает больше людей, нежели находит погибших. И вот такой вопрос в связи с этим. А какие условия созданы у нас в стране для реабилитации, для восстановления самих пожарных и спасателей? Такой первый вопрос. И второй вопрос, как защищена семья спасателя и пожарного? То есть как потом поддерживать семью на протяжении всей оставшейся жизни? Получают ли дети какие-то льготы, супруга, родители погибшего спасателя? Вот такой вопрос. Спасибо. Спасибо за вопрос и спасибо за пожелания, поздравления. Да, действительно, мы, если цифрами статистики показывать, то количество спасенных людей в разы, в десятки раз больше, чем те, кто пострадали и погибли. Это большая работа, которая на плечах наших пожарных и спасателей, которые ежедневно уходят на службу. И где-то есть риск, что они могут не вернуться в свои дома, к своим семьям. Поэтому, естественно, вопрос социальной поддержки наших пожарных спасателей является одним из главных вопросов. В этом плане, конечно же, есть над чем работать. Есть передовой зарубежный опыт, который мы тоже перенимаем и смотрим, как мы можем в этом плане поддержать наших сотрудников, которые, рискуя жизнью и здоровьем, несут свою ежедневную службу. Я хотел бы сказать, что в этом плане после Костанайского пожара в прошлом году главой государства поставлена была задача об увеличении заработной платы нашим сотрудникам. И в этом плане от 10 до 77% заработная плата была повышена, и эта работа продолжается. Также стоит вопрос о решении вопроса выплаты жилищных. Вопросы также стоят, над которыми мы работаем, это питание наших пожарных во время несения службы. Также необходимо отметить, что при выходе на пенсию по сокращенному льготному исчислению наши сотрудники выходят на пенсию. Необходимо отметить, что в системе для правоохранительных, как и всех правоохранительных органов, для наших пожарных и спасателей предусмотрена бесплатная медицинская помощь. Они регулярно ежегодно проходят медицинские диспансеризации, проходят лечение. Также необходимо отметить, что на оздоровление выплачивается определенная сумма, она в размере 2 окладов для оздоровления. И действительно, эта работа непростая, я вот перечислил ряд, но этого все равно недостаточно, над этим надо будет работать. И мы над этим работаем. Спасибо за вопрос. Спасибо.
Пресс-КИЗ, Ашок Жданова с нами на прямой связи. Здравствуйте. Здравствуйте. Ваши вопросы? Так, мой вопрос. Вот знаете, в Казахстане каждый второй руководитель подразделения МЧС коррупционер. Такую статистику всем нам предоставила антикоррупционная служба. Только за последние 5 лет в ведомстве выявили около 150 коррупционных фактов. Причем преступления совершаются во всех регионах страны. Превалируют факты взяточничества и хищений. Вот вы являетесь министром около 5 месяцев, и наверняка за это время не просто включились в деятельность министерства, но и сами были поставлены в известность касательно коррупционных преступлений. Почему так происходит? Какая работа ведется министерством в части борьбы с коррупцией? Причины вообще выясняли? И, может, зарплаты маленькие у них? Прокомментируйте, пожалуйста. Да, очень актуальный вопрос и актуальный непосредственно для нашей системы. Сначала года было достаточное количество фактов, и даже не то, что достаточно, это зашкаливало большое количество, особенно со стороны руководящего состава. Для нас, конечно, это неприемлемо. Конечно, может звучать так, что вы привели там пример цифры, что большое количество руководящего состава. Но я бы хотел бы сказать, что 99% сотрудников нашего министерства – честные, добросовестные сотрудники, которые с честью, достоинством несут ежедневно свою службу, рискуя жизнью и здоровьем. Есть, конечно, вот такой небольшой процент, которые очернили всю эту систему и наложили такой негативный отпечаток на всю систему и на всех наших сотрудников, которые честью, достоинством трудятся и спасают жизни людей. Это большое наша, сказать, проблема, над которой мы сейчас активно работаем. Если вы заметили, мы по нашей инициативе, по инициативе нашего министерства, мы открыто и честно работаем со всеми правоохранительными органами, в первую очередь с антикоррупционной службой. Мы совместно провели ряд мероприятий, указали на свои же недостатки в работе, определили совместную работу, взяли курс на новые подходы. В этом плане мы ввели новую систему совместно с антикором, это Integrity Check, который мы видим, что она приносит свои плоды. Допустим, кому-то из наших сотрудников неизвестные лица перечисляют энные суммы денег, и мы видим, как реагируют наши сотрудники, и руководители, и простые сотрудники. Люди обращаются в правоохранительные органы, пишут заявления и показывают, что им поступил на счет вот эти деньги, возвращают эти средства. Эта работа будет продолжаться. Кроме этого, мы начали эту работу системно с самых низов, выстроили вертикаль воспитательного процесса, то есть непосредственно с самых передовых подразделений проводим воспитательный процесс в духе казахстанского патриотизма, в духе верности своей профессии и долгу, и честное выполнение своих обязанностей. С этой целью мы во всех департаментах по чрезвычайных ситуациям ввели новую должность заместителя начальника департамента, который отвечает за воспитательный процесс, идеологическую работу и антикоррупционную чистоту. Сейчас эти люди прошли аттестацию, с ними мы планируем провести сейчас обучение. Эти люди будут у нас наиболее подготовлены, и они будут продвигать в наши массы непосредственно работникам данную информацию и вот эти технологии. С этой целью я открыл непосредственно сам WhatsApp номер, на который приходит сообщение от любого нашего сотрудника, рядового пожарного, спасателя,
просто гражданина, который может написать все, что он считает нужным, именно какие есть проблемы и как нужно бороться с этим злом. Такие же чаты открыты и отдельными начальниками департаментов по ЧС, и эту работу они будут продолжать, мы будем в этом плане проводить работу. Провели большую ротацию кадров в системе нашего министерства, появились новые люди. Мы занимаемся вопросом подготовки резерва кадров, то есть руководителей, резерв кадров мы начинаем готовить уже с небольших должностей, будем смотреть их уровень готовности, их степень открытости, честности, и таких людей, из таких людей должны быть руководители. Кадровый резерв, кадровый потенциал мы будем выращивать, мы будем их воспитывать, и из них будем формировать руководящий состав нашего министерства. Вводим квалификационные требования для руководителей. Сейчас руководитель среднего и высшего звена должен быть всесторонним, обученным, иметь специальное послевузовское образование. Это обязательное требование. В этом плане также работа, я думаю, поспособствует для того, чтобы была чистота и прозрачность, и открытость. Сначала со своей деятельности на должности руководителя нашего ведомства я объявил, что мы открыты, и мы будем всю критику, все проблемные вопросы открыто обсуждать, и над ними будем работать с целью их решения. И вот, пользуясь случаем, я бы хотел бы обратиться ко всему населению, объявить, что мы действительно открыты, мы против коррупции, мы против противоправных действий со стороны и в отношении руководства, в отношении нижестоящих своих подчиненных и со стороны населения, общественности. Мы открыты, мы готовы сотрудничать. Я допускаю, что, возможно, есть злоупотребление властью, где-то есть недобросовестные сотрудники. Если есть такая информация, прошу, обращайтесь, прошу, пишите на наши официальные ресурсы. Если хотите, чтобы это было, как говорится, анонимно, то можете на мой чат писать, мы по всем этим фактам будем реагировать. Но вместе с тем есть люди, которые пользуются вот тем, что у нас идет изменение, есть трансформация нашего министерства, подкидывают там недостоверную информацию, можно сказать, слухи, провокацию. На это тоже мы внимание уделяем. И прошу вас быть тоже в ответ нам тоже честными и действительно давать объективную и достоверную информацию для того, чтобы мы не тратили время на проверку недостоверной информации. Потому что мы большую часть времени уделяем на проверку, перепроверку, и теряется большое время. За это время мы могли бы принести помощь обществу, населению при проведении спасательных работ и тушению пожаров и других мероприятий. Спасибо. Можно второй вопрос, да? Пожалуйста. Вы в своем докладе сказали, что министерство приобрело 1500 единиц пожарно-спасательной техники и 20 тысяч пожарно-спасательного оборудования и снаряжения, но тем временем мы при тушении пожаров в Бабайской области видели, да, в каком снаряжении пожарные тушили пожары. В частности, у них были такие дрявые костюмы. А вот недавно совсем в Павлодарской области у вертолета МЧС вообще оборвался трос, да, для тушения пожара. А еще есть такой момент, что Министерство финансов сократило вам, насколько нам известно, расходы на порядка 4 миллионов тенге, да, на закуп всего необходимого. Отсюда у нас вот такой вопрос возник: сколько еще устаревшей техники и снаряжения в Министерстве МЧС, да, точнее, есть, и что вы намерены делать? Ну и прокомментируйте, пожалуйста, сокращение расходов на вот Министерством финансов. Спасибо. Вы правильно вопрос поднимаете. Да, действительно, проблематика есть. Абайская область, при тушении пожаров было заметно
что отдельные сотрудники и отдельные подразделения недостаточно были укомплектованы, но там были и подразделения Министерства экологии и природных ресурсов, это подразделения лесных хозяйств, которые тушением пожаров занимались, да, естественно, у них устаревшая техника и практически с большим износом. И обмундирование, конечно, тоже их не соответствует требованиям. В этой связи главой государства поставлена задача, разработан комплексный план развития Министерства экологии и природных ресурсов, а также Министерства по чрезвычайным ситуациям. На 3 года рассчитанный этот план перевооружения и дооснащения, согласно которого Министерство экологии и природных ресурсов должно в результате на 100% быть укомплектовано техникой и вооружением, а Министерство по чрезвычайным ситуациям на 95%. Вместе с тем, Абайская область – это новая область, она планомерно, там работа проводится. К примеру, вот буквально вчера аким области выделил и передал подразделению Департамента по чрезвычайным ситуациям специальную технику. Буквально до месяца назад я лично сам тоже присутствовал на передаче 30 единиц техники в Мангыстауской области, такого же примерно количества в Атырауской области и в других областях. Эта работа проводится. В прошлом году из республиканского и местного бюджета было выделено средства на приобретение порядка 250 единиц техники пожарной, спасательной и другой техники. В этом году примерно такая же сумма средств и техники выделяется и в этом году. Также по бюджету, то, что вы говорите, если привести цифры, то в 2021 году бюджет нашего министерства составлял 151 миллиард тенге. А сейчас эта сумма выросла до 280 миллиардов тенге. Можете сами вот сравнить и сделать соответствующие выводы. Спасибо. Спасибо большое. Стан Кизет, Азамат Серхан, сұрағыңыз бар ма? Біріншіден кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Менің бірінші сұрағым, мынау біздің елімізде жаңа құтқарушылардың, өрт сөндірушілердің материалдық базасы қаншалықты жасақталған, бәріміз білеміз, Абай облысындағы жағдайдан кейін айқындап берді, жаңа кейбір техникалары ескірген. Енді сұрағым, бізде көбінесе мынау өрт маусымы басталған уақытта дала өрттері және орман өрттері көп болады ғой. Ал олар облыс орталығынан әрине шалғайда орналасқан. Сондықтан сол ауылдық, аудандық жерлердегі жаңағы құтқару бекеттерінің материалдық техникалық базасын қаншалықты сіздер күшейтіп жатсыздар? Биыл қанша техникалар сатып алынды өрт сөндіру бойынша? Бұл техника, құрал, сайман және де өрт сөндіру бекеттері, ол өте маңызды сұрақ. Әсіресе мына аудандарда бұл бағытта енді бізде 426 депо бар бізде. Енді оның ішінде кешенде ремонт жасалынатын 115, тағы да қажет болып тұр 115 ремонт істейтін сондай бөлімшелер. Және де деполардың саны 121, тағы да бізге қажет етеді. Бұл бағытта бұл жұмыс атқарылуда. Қазіргі таңда 21 депоның құрылысы жүргізілуде. Және де 20 шақты депоның ПСД-сі дейміз. Қазір сол жұмыс барысында, және де айтып кететін жағдай, техника деп отырсыз, енді техника бойынша жаңа алдында осы сұраққа жауап берген болатынмын. Былтырғы жылы
250-ден астам техника алынған болатын. Биылғы жылы тағыдай сондай 250-ден жоғары бірлік техника берілетін болып отыр бізге. Республика және де жергілік атқару органдарының бюджеттерінен. Және де адамдардың санында бізге көбейту керек. Сол себептен енді Қазақстан Республикасының президентінің қолдауыменен өкіметтің қолдауыменен бізге 9 бірлік адам санын тағы да қосайын деп отыр. Яғни кадр тапшылығы бар. Жақын мерзімде. Кадр тапшылығы бар ғой. Кадр тапшылығы әрине бар. Өйткені қалалар өсуде. Енді қалалар өссе, елді мекендер өсетін болса, оған енді өрт сөндіру бөлімшелері қажет, адамдар да қажет. Сол себептен енді бұл жұмысты біз атқарып жатырмыз. А қанша пайызы ескі техникалар бар бізде сізде? Бізде қазір нормаға қарасақ, бізде техниканың саны 89% бізге қамтамасыз етілген. Ол 89%-дің ішінде әрбір регионда әртүрлі, кейбір регионда бізде толық техника жаңартылған, мына Астана, Алматы қаласын қарайтын болсақ, және басқа региондарды. Ал бүкіл орташа қарағанда біз 10-15-20% техниканы жаңарту керек. Яғни 15-20% ескі, былай айтқанда. Бірақ олар есептен шығарылмайды ғой. Есептен шығарылмайды, оны біз өзіміз ремонттап және де ұстаймыз. Егер ол есептен біз өзіміздің шығаратын болсақ, оны біз жергілікті органдардың добровольный пожарный формирование деп атаймыз, соларға береміз. Олар өздері ремонттап алып, оны қолданады. Ол әлі жүріп тұрған техника. Екінші сұрағым. Абай облысындағы өрттен өкінішке қарай 14 адам қаза тапқанын барлығымыз білеміз. Ел үшін ауыр жағдай болды. Мемлекет басшысы сол уақытта жаңағы жедел әрекет жасамады деп министрліктің де облыс әкімдігінің кішкене жұмысын сынға алған еді. Не себепті жаңа қате болжам жасалғанын сұраған еді. Сұрағым мынадай, осы қайғылы оқиғадан кейін министрлікте қандай да бір өзгерістер болды ма? Дәлірек айтқанда, жергілікті атқарушы орган және құзырлы органдармен өзара байланыс болып, техникалық жаңарту және басқа да мәселелер қандай нақты шаралар қабылданды? Президенттің сынынан кейін. Енді Абайда болған өрт бізге көрсетті, өртке дереу реагирование болу керек. Дереу шығып, дереу оны өшіруіміз керек. Сол себептен біз биылғы жылы Министерство экологии природных ресурсов деп орысшатай берейін, олардың енді қазір мүмкіншілігі шектеулі болған себептен біз оларға көбірек көмек көрсеттік. Көмек көрсеткенде, егер оларда өрт болған ақпарат түскенде, біз дереу қолма-қол көмекті беріп, жіберіп, оларға өзіміздің құтқару және де өрт сөндіру жұмыстарын атқардық. Екіншіден, барлық ормандардың біз өзіміздің күштерімізді далада пункттерді ашып, әскери бөлімшелер, өзіміздің өрт сөндіру бөлімшелерді жақындатып қойдық. Олар жаз бойы, сол жерде тәулік бойы, сол жерде қызмет атқарып, сол жерде дайын болып отыр. Соның арқасында 70-ден астам осындай үлкен өрттен алдын алу жасадық біз. Өртті болдырмадық. Биылғы жылы, енді өздеріңіз білесіз, өте қатты ыстық болды, және де жауын шашын болған жоқ. Сол себептен өте қауіпті болды жағдай. Және де ол, мынандай айтқанда, оперативтік атқарған істеріміз, іс-әрекеттеріміз. Екінші істеген мәселе ол мемлекет басшысы бізге тапсырма берді. Алгоритм жасаңыздар. Біз ол алгоритмді жасадық. Қазір ол алгоритм қарастырылуда. Ертеңгі күні ол алгоритм бекітілгеннен кейін, ол іске асырылғаннан кейін өте сондай бізге үлкен көмек береді деп сенімді. Және де жаңа сұрақтар болды. Техника жағынан қазір енді көп жұмыс атқарылуда. Өкімет көп қаражат бөліп отыр. Техника, тікұшақтар, су құятын құралдар авиация арқылы.
ол оған қаражат бөлініп, оны кезең-кезеңмен біз қабылдап алып отырмыз. Және де кеше ғана біз үлкен жаттығу өткіздік Ақмола облысында. Жаттығуға экология министрлігі, жергілікті атқару органдар, біздің күштеріміз, төтенше жағдай министрлігінің күштері өте жоғарғы деңгейде өткізіп, оған прокуратура және де басқа құқық қорғау органдарының депутаттар өздері барып, өз көзімен көрді, қандай деңгейде, қандай жұмысты атқарып жатқанымыз. Енді осы жұмыс арғай жалғастыратын болады. Жақсы, рахмет. Рахмет. Сырым Дүйсенғазұлы, осымен келіп түскен сұрақтар тамам. Сіз соңында орталық коммуникациялар қызметінің ұжымының атынан құтқарушылар күнімен сіздерді құттықтаймыз. Сіздерге сәттілік тілейміз. Алғысымыз шексіз. Рахмет. Әріптестер, осымен тамамдаймыз. Сағат 15:00-де қайта жүздескенше.